Сәлем, сәлем, достар! Сендермен мен, Алихан. Мен бүгін сендерге, достар, өзім видеомды түсіріп тұрмын. Достар, мен бүгін не тапқанымды білсеңіздер, джунгли, джунглиге барайын ба или орманға барайын ба? Джунгли, орман. Короче, мен джунглиге барамын, достар. Ал кеттік, біз бастаймыз, достар. Не, біз енді кеттік джунглиға. Уху, джунгли, джунглиге баратын болдық. Не, бұл шеттің ағаштары мынандай. Біз ағашты сындырып алайық. Бұл джунглидің ағашы, достар. Иә, джунглидің ағашы. Қазір біз ағаштарды сындырып алайық, одан доски жасаймыз, достар. Хопа, міне, қазір біз, достар, осыдан соң не істесек болады? Ағаш жинап болған соң мен не жасайтын боламын, достар? Үй жасайтын боламын. Бірақ та үйді бұлай жасамаса да болады, выживать етіп жүре берсе де болады. Или үй жасайын ба, выживать етіп жүрейін ба? Үй жасайын, достар, иә. Опа, үй жасайын. Опа. Не, достар, үй жасаймын қазір. Осыдан соң ағаштарды жинап алайық. 15 тал болса, бізге жетеді. Қазір біз доски, хоп, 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 и верстак, палки. Хопа, верстакты мында қояйық. Меч екі тал, топор екі тал, кирка екі тал и бір тал сундук жасайық. Есік, достар, есік. Сосын біз болдық оружиемызды жасап. Әти, мен көп қылып жасадым. Қазір біз үй салайық па, не строить етейік па? Жердің астына салайық па, достар, үйді или кәдімгі үй салайық па? Что-то мен жердің астына салғым келіп тұр, өйткені не істейсіздер ғой, достар, оп оңай болады, ағаш көп кетпейді. Онша жердің астына салайын, достар, иә, жердің астына. Блин, біз күрек алу керек еді, иә. Қазір біз жердің астына саламын деп шештім мен, достар. Хоппа, хоппа, осы жерден үйімді салатын боламын, достар. Мен осы жерден үйімді салатын боламын. Хоппа, хоппа. Что-то мына шетінде бар не емес сияқты ғой. Опа, анда не еді? Камень емес сияқты ғой, достар. Мына точно камень емес. Опа, опа. Қазір, достар, мен, міне, достар, енді біз камень тауып алдым. Камень емес енді. Қазір біз қазайық, достар. Мына шетті былай қазайық. Опа, опа, опа. Достар, Мына қазып болған соң мен бұл жерде жаңартам. Мына жерде кровать тұратын болады. Сандықтар ма? Сандықтар тұра берсін. Біз бір тал сандық алыптық. Сандық пен верстак тұрсын. Опа. Сандық міне. Енді бізге не керек? Есікті адам. Біздің үйіміз готово. Достар, иә, біздің үйіміз готово. Енді барайық. Хопа. О, қой, қой. Көп қой болса мен сразу не істеп алайын де, не істеп алуымға болады. Хопа. Не бір тал шерсть уже бізде бар. Қазір біз шошқады өлтіріп алайық тамақ үшін. Қайда кетесіңдер? Хопа, міне. Біз шошқады өлтіріп алдық. Қазір достар, біз қазір 12 тал ағаш жинап алдық. Қазір біз үйге барайық. Достар, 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 қайталай беремін. Міне, қазір біз қаяқ деді мен үйім. А, иә, міне достар, мына жақта болу керек. А, үйімді таппай қалдым. Үйімді таппай қалдым. Күн батайын деп жатыр. Тезірек үйімді табу керек, достар. Тезірек, тезірек, тезірек. Менің үйім бір шетте болу керек. А, міне. Не менің үйім, достар. Қазір кіреміз. Уже қарным ашып кетті менің. Бірден бірақ тал жеп алдық. Қазір сандыққа кереміз заттар сала берейік. 25 тал керек емес, керек емес, керек емес, керек емес, керек емес, керек емес, керек емес. Енді достар, мынаның бәрі керек емес бізге. Қазір мен мұны істеймін. 48 доска. Тағы да сандук. Мынаны не істеп тастайық, алып соңында сандық қояйық. Міне достар, сандығымыз да дайын болды. Міне тадың бәрін қойдық. Енді достар, қараңғы батып бара жатыр мына Майнкрафтта. Қараңғы деп осыны айт, достар. Иә, қазір біз верстагымыз хоп мында қояйық. Қазір достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Лайкты басып жіберіңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Достар, осы видеома 50 лайк жинасаңыздар, келесі бөлімді түсіремін, достар. 50 лайк жинауға тырысайық. Подписаться етіңіздер, комментарий жазыңыздар. Ал біз болдық, достар.